Нәсілдерге нәсіп болсын нұрлы күн, ынтымақтың шетсемдеймін бір жырын. Татулықты жырға қосам ұлттардың мақтан тұтып, ұлыстардың бірлігін. Армысыздар бірлігі бекем, татулығы мұғым, арманы асқақ қазақ елі. Қазақстан халқының бірлігі мерекесі құтты болсын. Бұл ынтымағы тұрмысына арыз, татулығы бірлігіне тыныс болған бір тұтас еліміздің ортақ мейрамы. Ұлтаралық татулықтың арқасында бүгінде ел тыныш, жұрт аман. Жаратқан осы берекеміз бен бірлігімізді баян деткей. Бір шаңырақ астындағы халқымыздың ынтымағы мен ауыз біршілігі нығая түсіп, еліміздегі ұлтаралық татулық әрдайым берік болсын. Ал көрермен қадірменді ардақты, сахнадан саз естілсін салмақты, ол құздарын ұлттың рухын оятар, ол өнерге ғұмырларын арнапты. Бабалардың аманатын арқалар, батаңменен бермізлерге айбар бақты. Сұлу саздан шашу шашқан халқына, қош үмітпен қарсы алыңдар. Алған еке! Бейбітшіліктің бесігінде тербелген біз үшін бүгінгі датаның маңызы зор. Себебі бірлігіміз ең басты байлығымыз. Бұл мерекені барша жұрт жылы шыраймен, керемет көңіл күймен қарсы алады. Бір тудың астында жиналған сан түрлі ұлт өкілдерінің басы қосылып, ұлан асыр той болады. Әннен де, биден де шашу шашылады. Дәл қазір әріптесім Мақсат Кәрібай орталық алаңда өтіп жатқан дүбірлі кештен бізге тікелей байланысқа шықпақшы. Ендеше Мақсат, сөз тізгіні өзіңде, қала тұрғындарының мерекелік көңіл күйі қалай? Рахмет, Аяржан. Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермен. Көріп тұрғандарыңызды көшедегі көңіл күй керемет, атмосфера бөлек. Себебі бүгін думан той, бүгін береке бірліктің мызғымас ынтымақтың мерекесі. Бүгін сыр жұртшылығы тағы бір мәрте кең пейіл ыстық ықыласын танытуда. Дана қазақ бірлік бар жерде тірлік бар дейді.
осы бір тармақ тәмсіл тегінен тегін айтылмаса керекті. Ауызбіршілікпен түсіністік, сыйластықпен бауырмалдық үстемдік құрған жерде ғана татулықтың болары хақ. Бүгінде елімізде 130-дан аса, ал өңірімізде 40-қа тарта ұлт өкілі жарасымды өмір сүріп келеді. Бұл елімізде қалыптасқан ұлттар тұтастығы мен халықтар достастығының арқасында қол жеткізген бақыт. Біздің қазақ халқының жан жайдарлығын көрсеткіші де. Жаңа айтып өткен ол азаматтар енді бұл елге қоныс аударған бірнеше кезеңдерден болды. Бірінші кезең патшалық Ресейдің кезеңіндегі мынау орталық Европалық терек губерниялардағы мынау крепостнойлар дейміз ғой, солардың бас бодандығын алуында болды. Және де оларға орталық Еуропадан жер табылмады. Олар қаяқ келді? Олар Қазақстанға, Сібірге айдалды. Осында кейінгі кезде біз олармен ондай бір қатты конфликтке, қақтығысқа келмей бірге үйлесімді өмір сүре алдық. Одан кейін мынау Орал қазақтары болды. Қазақтары. Орал қазақтары патша үкіметіне қарсы шығып көтерілісті ұйымдастырған кезде оларды мекен еткен территориясынан біздің өңірге аударып жіберді. Мысалы бізде Қазалы өңіріне, Қазалы ауданына, қазір Қазалы ауданының территориясына қоныс аударды. Олар келген кезде өмір бақи негізгі тіршілігі осы балық аулау тіршілігі болды. Қазақ даласында Сыр бойында мекен еткен қазақтарға осы балық аулау, балық өңдеу өндірісін үйретті. Демек біз бір бірімізге мынау береріміз мол болды. Ойынан кейінгі ұлттарда келген мынау Сталиндік репрессиямен келген зұлмат заманда келгендерде оларда да осындай болды. Демек негізгі сыр ол мына біздің қазақ ұлтының кең пейілді құшақты ашып қарсы алып оларды осы елде өздерін жатсынбайтындай өмір сүруге мүмкіндік бірге туған бөлек, бірге өскен бөлек деген бір ұғымы бар да. Демек біз егер де бір ұлттың өкілі болмасақ та біз бір елдің азаматы есебінде өмір сүре алдық. Біздің мемлекетіміздің басты жетістігі еліміздің халықтарының ұлтаралық және конфессияаралық келісімі, өзара түсіністігі мен сыйластығы. Бұл үрдіс мемлекетіміздің дамуына да өз үлесін қосары сөзсіз. Елімізде осы мейрамды тойлау үрдісі келесі бір форматқа өзгерсе дейміз, ол қандай формат? Жай өлең айту, би билеу сахнада дейміз. Бұл осы екі Қазақстанды мекен ететін барлық елдердің тарихи, мәдени, мынау сабақтастығын насихаттайтын мереке есебінде көріну керек деп ойлаймын. Біздің елде өмір сүретін өзге ұлт өкілдері бар. Өздеріңіз білесіздер, мысалға неміс ұлт өкілдері бар. Осы әлемдік өркениетте ұлы технологиялар, ұлы мәдениеттер жасаушы титулды ұлт есебінде осы неміс ұлттарын айтуға болады. Енді біздің еліміздегі осы неміс ұлтының өкілдері сол Германиядан болмаса, Австрия елінен осы елімізге бизнес инвесторлар алып келсе, ғылыми жаңалықтарды алып келсе, Корея ұлты сәйкесінше оңтүстік Кореяның технологияларын осында елге алып келіп сіңдіріп жатса, мынау еврей ұлтының өкілдері бар, олар Израильдің озық медициналық технологияларын алып келсе, вот міне осындай үрдісті біз пайдаланатын болсақ, бұндай мейрамдарды мен ойлаймын барша қазақ қолдап, осындай Қазақстанға берері мол мереке есебінде тойлап жүре береміз. Достық пен бірлікті нығайту сөз жүзінде қалмай, іс жүзінде айқын көрініс тауып келеді. Соның айғағы болса керек, бұл мереке ұлт пен ұлыстың ұлық мейрамына айналған. Ширек ғасырдан бері тойланып келе жатқан мемлекетімізді мекендейтін халықтар достығының, бірлігінің және бейбітшіліктің символы болған бірлік күні биыл да кең ауқымда атап өтілуде. Қасиетті Рамазан айының соңғы күнімен тұспа-тұс келген мерейлі мерекені жерлестеріміз сыр жұртшылығы өте жоғары тиісті деңгейінде тойлатып жатыр. Қадірменді көрермен, мереке тағы да құтты болсын. Ынтымағымыз арта берсін, татулығымыз ажырамасын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Студия сөз кезегі өздеріңізде. Тату елге тыныштық пен тоқшылық нәсіп, күлтегінен қалған осынау өсиет қай заманда да өзекті. Қазақстандағы ұлтаралық және дінаралық татулықты нығайту ісінде конституциялық мәртебеге ие болып, елдің ішкі саясатында теңдессіз рөл атқарып отырған Қазақстан халықтары ассамблеясы екені сөзсіз. Еліміздегі ұлтаралық татулық пен тұрақтылықтың феноменіне айналған аталмыш ұйым 1995 жылдың наурызында құрылды. Бұл ешбір елде болмаған ерекше саяси маңызы зор құрылым. Ел іші тату болса, береке кіреді. Бейбітшілік бар жерде саясат салмақты боп, экономика өркендейді. Ассамблея құрылғандағы алғышартта осы болатын. Ұлтымыздың тарих жылнамасында бірліктің биік туын желбіреткен тұстар аз емес. Мәселен, 1757-1758 жылдар аралығында тардай шашылған қалмақтардың 250 мыңнан аса халқын ұлтымыз өз панасына алып бәйтеректей сая бола білді. Берісі 1937-1944 жылдар аралығында Кеңес одағының аумағында елімізге жер аударылған 1 миллион 200 мың өзге ұлт пен этнос өкілдерін бөліп жармай, қиын шақта қолғабыс қылып, қол үшін берді.
діні мен ділі, тілі мен ұлты өзге демей, жат деп жатырқамай құшағын ашып, қанатының астына алып, көңілдеріне медеу іздеді. Бірлесе тірлік қылып, тағдыр тауқыметін арқалаған сан ұлттың келешегіне үміт сыйлап, демеу бола білді. Қазақ халқының осынау кеңпейілдік қасиеті барша әлем жұртшылығына үлгі боларлықтай. Тұрақтылық болмаған жерде тұрақты даму да болмайды. Осыны негізге алған еліміз ұлтаралық қатынасты жолға қойып, халықтар достастығын нығайтты. Бүгінде замана көшінде тағдыры тоғысқан 130-ға жуық этностың ой-мұраты үндестік тауып, бір шаңырақ астында тату-тәтті ғұмыр кешуде. Ұлтаралық ынтымақтастық пен сабақтастықты мейлінше өркендету бағытында 1995 жылдың 1 наурызында құтты мекенге этносаралық жарасым мен тұрақтылықтың тамырын тереңге жайғызатын теңдессіз институт Қазақстан халқы ассамблеясы құрылды. Соның нәтижесінде азаматтар арасындағы адамгершілік қарым-қатынастың өнегелі өлшемі қалыптасып, бірегей артықшылықтарға ие бір тұтас ұлтқа және ұлттар достығының алтын көпіріне айналдық. Ұлт пен ұлыстарды бір арнаға тоғыстыратын Қазақстан халқы ассамблеясының бірлік пен татулықты нығайтуда қосатын үлесі қомақты деп айтсақ болады. Қадірменді көрермен, күні кеше ғана елорда төрінде Қазақстан халқы ассамблеясының ел бірлігі жаңарған Қазақстанның тірегі атты дәстүрлі 31-ші сессиясы өтті. Әртүрлі этнос өкілдерінің басын қосқан айтулы шараның мәні мен маңызы турасында студиямызға келіп жайғасқан мерейлі мейманымыздан сұрап білетін боламыз. Ендеше таныс болыңыздар. Қазақстан халқы ассамблеясы жанында Аналар кеңесінің төрайымы Рахима Ахметова. Студия төріне қош келдіңіз, мереке құтты болсын, мерекелік көңілке қалай? Жақсы, рахмет. Керемет, енді күні кеше ғана өткен осы 31-ші сессия туралы айта отырсаңыз, жалпы мәні мен маңыздылығы неде болды? Енді біріншіден ол сессияның мен қатысушы болған жоқпын, бірақ бүкіл осы елдің азаматтары ретінде мынау елдің бірлігін, елдің болашақ тағдырын ойлайтын ана ретінде сосын мынау көп жыл осы ассамблеяның төңірегінде жұмыс жасап жүрген қызметкер болғандықтан міндетті түрде сессия жұмысын, оның барысын бәрін қадағалап отырдым. Мынау қазіргі таңда технологиялардың арқасында ақпарат тез таралады. Желеден әлеуметтік желеден көріп отырдық. Сосын ол сессияға қатысқан біздің облыстан 16-ты мынау ассамблеяның мүшелері, белсенділері, этномәдени бірлестіктің басшылары, солардың пікірлері осы егілегімен келіп тұрды. Енді көпшіліктің ойын бір жерге түйсек, бұл енді ерекше облыстық ерекше сессия болды деп бір ойды айтып жатыр. Себебі ассамблеяның кезекті сессиялары өзі бір дәстүрлі түрде мынау 1 мамыр бірлік мерекесінің алдында болатын. Оған біздің халқымыз да, мынау қоғам да, оның ішінде ассамблеяның мүшелері, этномәдени бірлестіктің белсенділері бәрі үйренген сол үлкен саяси оқиға деп оны күтіп отырамыз. Себебі ассамблеяның атқарған осыған дейін 30 жылға жуық атқарған жұмысы, еңбегі зор. Оның бір ғана атқарып атқан жұмысы бір ауыз сөзбен айтуға болады. Осы ассамблеяның арқасында елімізде бірлік, достық, сүйіспеншілік, бірін-біріне деген құрмет орналасып, орын алып келе жатқанын оның кеше сессияда президентіміз Тоқаев өзі алғашқы сөзінде айтты. Сессияның жұмысына қатысқан біздің жерлестеріміз ерекше бір сезімде болып, бойларына бір сондай патриоттық үлкен бір сезімдер орналасып, орын алып, сондай бір ойлармен бөлісті. Себебі бұл сессия басқа осыған дейін де болып жатқан сессиялардың маңыздылығынан ерекше болғандығы екі күн болды сессия дейді. Бірінші күні сессияда бір ашық пікір алаңы болған. Енді шындығына келгенде осы уақытқа шейін ассамблеяның атқарған жұмысына есеп беріліп, оның мықты жақтарын белгілеп, осал жерлерін көрсетіп, сол осы жерлерді, проблемаларды, болып жатқан жағдайды қазіргі замандағы өзгерістерге қалай өзгертеміз,
қандай өз үлестерімізді қосамыз деген сұрақтарға ашық, шынайы пікірлер айтылған екен. Екінші күні сессияға өздеріңізде білесіздер, 500-ге жуық азамат қатысқан. Біздің президентіміздің мынау елдегі тәуелсіз елінің бірлігінің тыныштығының, достығының арқасында 30 жылдың ішінде біз талай белестерімізді жеңгенімізді оған ассамблеяның тікелей қатысы бар екен деген үлкен пікірі бізді қуантады. Әрі қарай ассамблеяның алдында жаңа мақсаттар тұр. Себебі енді алысқа бармай-ақ осы жылдың басында болған өкінішті оқиғаларды халықты, бізді әсіресе аналарды үлкен ой қозғайды. Бірлік болмаған жерде тірлік болмайды. Сондықтан ең үлкен құндылығымыз ол бірлікті сақтай білуге екен. Ол бірлікке жұмыс жасау керек екендігін біз сездік. Енді ассамблеяға байланысты біраз тапсырмалар берілді. Оның үш бағытта атқаратын жұмыстары белгіленіп отыр. Бірінші бағытты міндетті түрде осыған дейін жасаған еңбегін бағалай отырып, Қазақстан халқы ассамблеясының қоғамдағы рөлін күшейту керек. Екіншісі, ассамблеяны жасап жатқан жұмыстарын бәрін халыққа ашық ақпарат ретінде жеткізіп отыру керек. Үшіншіден, ассамблея өзі елде болып жатқан барлық саяси жаңалықтардың бәрін бел ортасында жүру керек деген осындай тапсырмалар берді. Сондықтан осы сондай тарихи бір роль атқарған сессияға қатысып келген біздің жерлестеріміз сондай бір үлкен сезіммен бір бойларындағы бар күш-қуаттарын, ассамблеяның беделін арттыруға, оны қоғамдағы қазір болып жатқан жаңалықтардың бел ортасында жүруге жұмыс жасаймыз деген үмітпен, сеніммен келді деп айта аламын. Демек, бұл сессия өзгелерден ерек болды, тарихи маңыздылығы да жоғары болды ғой. Иә, соны баяндап жатыр. Біраз сондай халықтың ойынан шығатын халыққа керек мұны туындап тұрған мәселелер көтерілген. Енді бүгінге дейін біраз халық мұны ақпараттарды тыңдап көріп жатыр. Енді ол жаңалық емес шығар. Сол сессияның барысында конституциямызға өзгерістер енгізілетіні сөз болған. Ол үшін үлкен референдум өткізіледі. Құрылтай деген үлкен ақпараттық жаңа диалоговый алан болады екен. Соның бәрі халыққа бір сенім білдіріп, мынау жаңа Қазақстанға баратын жолдың жақсы қадамдары басталды деген ой қозғап отыр деп есептеймін. Өз басым ассамблеяның төңірегінде 7 жылдан астам жұмыс істегендіктен, ассамблеяның ролін, беделін, оның атқарып атқан жұмыстарын, алдағы тұрған үлкен келелі мәселелерін шешілетіне көзім жетті. Себебі біздің ассамблеяның мүшелері әр салада жұмыс істейтін, елге танымал, беделді, мықты азаматтар күні кеше ғана облысты басшылығының қолдауымен, қарапайым халықтың қолдауымен, өздеріңіз білесіздер, біздің этномәдени бірлестіктің мүшесі, басшысы, этномәдени Корей орталығының басшысы Ким Елена Алексеевна облыстық қоғамдық кеңесінің мүшесі болып жатыр. Ашык Ирина Николаевна қалалық қоғамдық кеңесінің мүшесі болып жатыр. Оның барлығы осы атқарып атқан жұмыстардың халық алдында өтіп атқанына біздің жаңағы осы саясаттың төңірегінде жүрген этномәдени бірлестіктердің басшыларының сыр елінде туып өскен, мекендеген үлкен жаңағы елдің азаматтарының жалпы сыр елінің өсіп өркендеуіне мынау елдегі саясаттың мықты болуына өз үлестерін қосты деген нышаны көрініс деп есептеймін. Әрине. Енді осы сан түрлі ұлт пен ұлыстарды бір арнаға тоғыстыруда, оларды татулыққа бекіп ұстап отыруда жалпы осы Қазақстан халқы ассамблеясының алар рөлі қандай, орны қандай, сол туралы айтсаңыз. Енді ол Қазақстан халқы ассамблеясын жаңа айтып жатырмын ғой, 30 жылдық ішінде атқарған жұмысына күні кеше ғана президент өзі бағасын беріп жатыр. Біздің ең үлкен осыған дейін атқарғанда, атқарып келетін де жұмыстарымыз ол еліміздің, халқымыздың бірлігін сақтау. Енді біз қазақтар титулдық ұлт болғанмен, біз жалғыз өзіміз тұрмаймыз. Қазақстан қарашаңырақтың астында бізбен бірге түрлі себептермен тағдырдың
жағы бір тәлкегімен келген көптеген этнос өкілдері бар. Солардың ата-бабасы бер қарай келіп, ұрпақ шашып, сол ұрпақтардың төртінші жағы балалары, төртінші поколение қазір өмір сүріп жатыр. Олардың енді етене сол кісілермен араласқандықтан мен білемін, олардың көзқарасы Қазақстанға, осы елге өте сондай бір зор құрметпен қарайды. Олар Қазақстанды өзінің отаны деп есептейді. Біздің елімізде болып жатқан бәрі жағдайға жанашыйды. Ең бірінші оның белгісі осы өзіміздің ортамызда этнос өкілдерінің қазақ тіліне, мемлекеттік тілге құрметі. Біздің Сыр елінің этнос өкілдерінің қайсысы болса да міндетті түрде оны міндеттемесе де, міндеттемесе тілді білуге өздері ықылас білдіріп, біздің мынау енді Сыр елі өзі қазақтың туын тіккен жер ғой, өнер, тіл, діл, дін дегенге біздің ерекше орнымыз, сол біздің менталитетімізді қабылдап, қазақи біздің болмысымызды қолдап, олар да сондай бір үлкен ықыласпен біздің бауырларымыз болып өмір сүріп атыр деп айта аламын. Мен өзімнің көптеген достарым бар, жолдастарым бар. Жаңағы этнос өкілдерінің арасында мынау Сыр елінің, оның ішінде біздің облыстың, қаланың өркендеп өсуіне өздерінің үлестерін қосқан, кезінде қосып та келе жатқан олардың ұрпақтары. Бүгінде осы қанша этномәдени жұмыс жасауда біздің аймақта? Қазір біздің аймақта өзі басынан бастап құрылған мықты этномәдени бірлестіктер, ол славян, корей, татар, өзбек, солардың қатарына тағы да қосылып біраз этностардың орталықтары бүгінгі күні 11 этномәдени бірлестік жұмыс жасайды. Олардың барлығынан мынау басын қосып біздің достық үйінде қарашаңырақтың астында өздерінің офистары бар, өздерінің отыратын жерлері бар. Сонымен қатар аудандарда бүгінгі күні 6 этно бағытталған қоғамдық бірлестер бар. Жалпы біздің Қызылорда облысында 97% қазақтар тұрсақ, этнос өкілдерінің бар болғаны 3%. Соған қарамастан мына үлкен елдің бірлігін, татулығын, достығын сақтайтын ассамблеяны жүргізіп жатқан саясатына біздің этностарымыз белсене араласып, үлкен ықыласпен жұмыс жасап жатыр деп мен ауыз толтырып айта аламын. Әрине. Оған жағдай жасалған. Мына уже мемлекет тарапынан да қолдаулар бар ғой. Мемлекет тарапынан да, сосын мынау 6 жылдан астам үлкен достық үйі құрылды. Мүмкіндік бар, сахна бар, өздерінің офистері бар. Әлгі ұлттық дәстүрін, салт, өзінің ғұрпын сақтау үшін, тілін сақтау үшін барлық жағдайлар жасалған тіл кабинеті бар дегендей, костюм, тағы басқа нәрселеріне бюджеттен қаражат қаралып тұрады. Сондықтан біздің этностарымыздың көңіл күйі дұрыс деп айта аламын. Енді жалпы Қызылорда облысы, оның ішінде біздің аудандағы мекендеген жаңағы этнос өкілдеріміздің өмір сүріп жатқан, олардың көзқарасын біз біліп отырамыз, зерттеу жүргізіп жатады. Осы ретте мен мынау Қармақшы ауданының 3-ші интернационал ауылын айтқым келеді. Өздеріңіз білесіздер, сол жерде біздің қазақтармен бірге көп жыл бір отбасының баласындай бауыр болып кетіп, құда жекжат болған түрік бауырларымыз өмір сүріп жатыр. Сол сондай бір көп ұлттар шоғырланған жерлердің жаңа өмірге деген көзқарасын, олардың елге деген сенімін, болашағын біз үлгіретінде айтып, көрсетіп, баяндап отырамыз. Өздерімен барып шаралар өткіземіз, олардың ойларын, пікірлерін, алға қойып жатқан мақсаттарын айтып отырамыз. Бірде бір қисық ой, қисық пікір, болмаса бір ішінде жатып, сыртқа шықпай жатқан сондай бір көріністерді біз көрген емеспіз. Мен ойлаймын, оның бәрі бір себеппен айтуға болады шығар, мақтанышпен айтуға болады. Біздің жалпы қазағымыз, қазақ еліміз өзінің дархан жеріндей кеңпейілді, сонда ашық жүректі,
мынау тарихқа көз жүгіртсек, бәріміз де білеміз қиын кездерде сол тағдырдың тәлкегіне ұрынған бауырларды біз құшақ жая қарсы алып жат етпей, әлгі ел мен ел пана болып дегендей, мынау сол кісілердің бізге деген ықыласы, сүйіспеншілігі өте зор. Сол себептен, өзіңіз білесіз, жылда бірінші Наурыз, мынау ассамблеяның құрылған күні, алғыс күні деген үлкен мереке өткізеді. Сол жерде осы ассамблеяның сол күні, оған дейін де біз өзіміздің жаңа түрі бөтен болса да, жүрегі бір екенін сеземіз. Бір үлкен ықылас, бір үлкен ризалық. Осы қиналып келген кезде ата-бабаларымызға сендер жүректеріне оларды жақындатып, барлық жылығыңызбен бөлісіп, алақандай нанын жартысын беріп, бізді бауыр қылдыңдар деген көзқарас айтылған кезде, мен ойлаймын, сол бір қазақстандық патриотизмнің негізін, соның отын жағатын сондай шаралар. Сондықтан жастардың, олар қазіргі енді осыған дейін елде болған көп деген өзгерістерді, қиын сәттерді, тарихты, кітаптан, басқа жақтан оқиды, а мынандай үлкен мәні зор тәрбие шараларда олар өздері сезінеді. Отан Қазақстан екен, бір ғана отан екен. Елі бір ғана Қазақстан екен. Сондықтан бәріміз қазақстандықпыз. Еліміздің тыныштығын, бірлігін сақтау үшін ең бірінші бірін-біріне құрметпен қарау керек. Оның жеке басын сыйлау керек, құқына қол жүгіртпеу керек. Мен қазақпын, сен басқасың деп айтпау керек. Міне ассамблеяның саясатының түп мақсаты осы. Рахима ханым, енді осы мерейлі мереке тұсында өзіңіздің сыр бойлықтарға деген жүрек жарды лебізіңізді білдірсеңіз. Бұл 1 мамыр Қазақстан халқы бірлігінің мерекесі, ерекше мереке. Өзі бір жақсы кезде болып жатады. Сәуір, тәуір ай дейді ғой, сол тәуір ай аяқталған кезде 1 мамыр нағыз көктемнің керемет күні, халық былай енді қысқы ойын, қысқы киімін тастап, қыздар құлпырып, жігіттер қыздарға кешірім сұрайым қырындаған кездерде халықтың көңілгі көтеріңкі болып, мынау үлкен алаңда дәстүрлі түрде мерекелері өтіп, шара болып, жақсы пікір айтып, бірін-біріне болғанды еске түсіріп, болашаққа ризашылығын білдіріп, сеніммен қарайтын мереке. Сондықтан өз басым ризамын осында елде өмір сүріп атқаныма, мында үлкен жақсы саясаттың төңірегінде жұмыс істеп атқаныма, бүкіл қызылордалықтарға, жерлестеріме осы керемет мереке құтты болсын деймін. Мерекенің төңірегінде елімізге амандық тілеймін, тыныштық тілеймін. Ана ретінде ұрпағымыздың бақытты болғанын қалаймын. Бақытты болғанын, оның өмірін ұзақ болғанын. Ол үшін елде бірлік болу керек. Бірін-бірімізге деген сүйіспеншілік, құрмет, сыйластық мықты болса, елдің тұғыры әрине мықты болады деп айта аламын. Рахима ханым, уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Әрине, бірлік, ынтымақ күні құтты болсын тағы да. Аман сау болыңыз. Рахмет. Жеріме кең өлке сарақасы, береке ән алқасы, мереке ән алқасы. Қарайлы алдың таңдары, жайдары жарқын жандары, асқарлы арманы бар, аспанды да. Yeah.
таласып, түстік пен терістігі, көрінбес кеңістігі, қиырсыз кеңістігі. Даладай дархан бейіні, анадай әртан мейірлі, бір тұтас халқымыз бар, мызғымас қалпымыз бар. Бүтінді бөліп, жартына жарып берген алаш жұртына мың алғыс. Қазақ дейтін қабырғалы елдің дархан бейлі барда ынтымақ пен ырысымыздың сарқылмасы сөзсіз. Өткен ғасырдың басында қазақ жеріне өктеңдікпен қоныс аударған өзге ұлт өкілдерінің ұрпақтары бұл күнде біздің ұлы отанның туған жер ата мекеннің өз перзентіне айналып үлгерген. Қазақ жұртын саялаған олардың әрқайсысы өз үлесін бекем болуына өздерінің үлестерін әрдайым қосып келе жатыр әрине. Ендеше біздің келесі жылы сюжетімізде дәл сол кісілер туралы тамашалап алайық, жібер болмаңыздар. Бүгінде береке мен бірлікті, ынтымақ пен татулықты өмірлік ұстаным еткен өзге ұлт өкілдері баршылық. Олардың қай-қайсысы болмасын ел тәуелсіздігіне өз үлестерін қосып келеді. Келешегін Қазақстанмен байланыстырған Дмитрий Хигайда осылардың қатарында. 20-шы ғасырдың 30-40-шы жылдары қиыр шығыстан орталық Азияға 171 мыңнан аса кәріс қоныс аударған еді. Осылардың қатарында кейіпкеріміздің ата-әжесі де болған екен. Осылайша қазақ еліне қоныс аударған олар өңірімізде өсіп, өніп, қанаттарын кеңге жаюда. Дмитрий қазақ қызын жар еткен. Бүгінде олардың екі қыз, бір ұлы бар. Бұл рожден мой отец. Менің әкем осында дүниеге келген. Оның алғашқы байланысы қазақ елінің тұрғындарымен. Мен әрқашан әкемнің аузынан қазақ елі туралы тек жақсы сөздерді естігем. Олар бұл жерге дымнан дымсыз келген кезде жүрегі мейірімді жандар өздерінің қонақ жайлығымен, жылы шырайымен қарсы алып, аяққа тұруына көмек көрсеткен екен. Отбасымызға өз елдеріңе қайталасындар ма деген еді. Бірақ біздің отанымыз Қазақстан дедік. Менің бұл сөздеріммен осында тұратын барлық этнос өкілдері қосылады деп ойлаймын. Себебі бұл әдемі сөз ғана емес, шынайы шындық. Жұмыс барысымен көп жерді көрдім, бірақ ешқайсысы Қазақстанға жетпейді деп ағынан жарылған Дмитрий сөзінің соңында қазақ халқына алғысын жаудырып, жылы лебізін білдірді. Поблагодарить именно казахов. Я хочу поблагодарить именно коренных жителей. Мен айрықша қазақ еліне, халқына, өңір тұрғындарына, олардың ақ жүректілігі мен кең пейілділігіне алғыс айтқым келеді. Қонақжайлықтың не екенін түсіну үшін мен барлық ұлт өкілдеріне осы жаққа келуге кеңес берер едім. Себебі олар нақ осы жерден қонақжайлық пен мейірімділіктің не екенін түсінеді. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін, ол бар болса мен бармын, қор болмаймын,
қымбатырақ алтыннан нақым менің. Ал екінші бақытым тілім менің. Таш жүректі тіліммен тілімдедім. Кей-кейде дүниеден төресемде қасиетті тіліммен төмендедім. Мұқағалидың қара өлеңін оқып отырған Артемның ұлты орыс. Ата-әжесі қазақ жеріне Ресейден жер аударылған. Қазақ елінің қонақжайлылығын кейіпкеріміз Құрттай шағынан құлағына құйып өскен. Меймандостың елге деген махаббаты да ерекше. Қазақ тілін жетік меңгерген. Өзі өрт сөндіру саласында қызмет атқарады. Тілсіз жаудың тілін тауып, талайларды тығырықтан құтқарған. Бірақ бұл істерін азаматтық парызым мен қарызым деп біледі. Туған отаным, тәуелсіз Қазақстанда дүниеге келіп, осы елдің азаматы болғаныма мақтанамын. Қазақстанға күштеп көшірілгендердің қатарында татарлар да бар. Станислав Шакеевтің арғы тегі Қазаннан депортацияланған. Ол кезде жергілікті тұрғындардың да жағдайы мәз емес еді. Десе де қазақ халқы өзге елден келгендерді өзектен тепкен жоқ. Өз жақынындай бауырына басты. Шиеттей бала шағаларына пана болды. Қолындағы барымен басындағы баспанасымен бөлісті. Қазақ халқының бұл құрметін Станислав жоғары бағалайды. Пасалаймайын, бабушке. Анам мен әжемнің айтуынша, біз көшіп келгенде бізді қазақтар жақсы қарсы алған, өз туыстарындай көріп, жақын тартқан, қиын сәтте қолдау көрсетті, бөтен деп шеттетпеді, керісінше өз бауырындай көріп, барымен бөлісті. Осы ретте қазақ елінің қонақжай, мейірімді, бауырмал жұрт екенін айтып өткім келеді. Сонымен қатар сыр жұртына ерекше ризашылығымды білдіремін. Станислав пауэрлифтингтен облыс құрамасының белді мүшесі, әлем чемпионаттарында талай мәрте бақ сынап, еліміздің көк байрағын көкке көтеріп жүр. Пауэрлифтингпен айналысып жүргеніме 2 жыл болды. Халықаралық дәрежедегі спорт шеберімін. Қазақстанның 2 дүркін чемпион атандым. 6 құрлық аламандарында Қазақстанның намысын қорғап жүрмін. Тағдыр талайына ұшырап, қазақ жерінен пана тапқан әрбір ұлттың ұрпағы қазір тарихтан тағылым алып отыр. Қазақ елі жасаған жақсылықтың өтемін күн сөнгенше ұмытпаймыз дейді олар. Сан ұлттың ортақ мекеніне айналған Қазақстанда бүгінде 130-тан астам ұлт пен ұлыс мекен етсе, ынтымағы жарасқан сыр еліне 35 ұлт өкілі қоныстанған. Қазақ топырағында туып өсіп, осы жерде ұрпақ өрбітіп, тамырын тереңге жайып отырғандары қаншама. Бір ғана Корей ұлтының аймағымыздағы саны 7000-нан асып жығылады. Валентина Ким ұлты кәріс болса да, осы елдің тумасы атанып, тәуелсіз Қазақстанды өз отаны санайды. Бір қызығы ол, қазақ азаматына тұрмысқа шығып, бүгінде бір әулеттің келіні ұл мен қыздың анасы атанып отыр. Әріптесім Асия Валентинаның жанұясымен жақынырақ танысып, тілдесіп қайтқан еді. Экранға зер салайық. Валентина Кимнің ұлты кәріс болса да, қазақ отбасына келін болғанына 15 жылға жуықтапты. Қазақтың ұлттық құндылықтарын құлағына құйып өскен ол отбасында бала тәрбиесінде де қазақы дәстүрді насихаттап, мән маңызы зор ырым-тыйымдарды ұстанады. Бала кезімнен бастап қазақ ортасында қазақ тілін үйреніп, қазақтың салт-дәстүрлерін көзімен көріп өстім. Барлық отбасымызда барлық қазақша жаңа салт-дәстүрлерін өткіземіз, сақтаймыз. Бала дүниеге келгеннен бастап шілдехана, беске салу, тұсау кесу деген тойларды жасадық. Мен ойлаймын, осы баланы тәрбие сөзбен емес, оны көрсетіп тәрбиелену керек. Өзім мақтанамын Қазақстанда тұрғаныма, қазақша білгеніме, өйткені мен отаным Қазақстан. Интернационал үлгілі отбасы 3 бала тәрбиелеп отыр. Тәрбие тал бесіктен деген қағиданы ұстанатын Ақмырзаевтар жанұясы үшін ең ұлы құндылық бала тәрбиесі. Отағасының айтуынша, өмір жолына қадам басқан әрбір өскіннің өресі ең алдымен үйде алған тәлім тәрбиесіне байланысты. Қазір Валентин екеуміз Аллаға шүкір тату тәтті өмір сүріп жатыр. Балаларымыздың барлығы қазақша тәрбиеде, қазақтың ырымдарымен өсіп келе жатыр. Әне де үйде бұрынғы қазақ тілінде сөйлейді. Ұлым Әлазим, ұл бала болғаннан кейін осы үйдің ауланың барлық көгалдандыру жұмыстарын екіміз атқарамыз. Көктемнен осы күзгі уақытқа дейін осы талдардың ауланың гүлденуіне барлығын осы ұлымыз екіміз жасаймыз. Осы уақытында балаларымыз тәрбиесіне осы үйде барлық қазақша ырымдармен қазақша сөйлеуді тәрбиелерді үйретумен және осы
осыларды оқытумен айналысамыз. Отбасы бақыт бағының айнасы. Интернационал отбасы әр қашан балаларына ақыл беріп, ұлттық дәстүрімізді бойына сіңіріп отыруды ұмыт қалдырмайды. Еңбекқорлық пен ізеттілікті көріп өскен ұл-қыздары да ата-анасының ұлағатты жолын үлгі тұтады. Денім сау, еліміз аман болсын. Амин. Қай кезеңде де салауатты қоғамның негізі отбасы. Отбасының діңгегі мықты болуына өзге ұлт пен тіл, өзге дін мен діл еш кедергі емес. Ендеше әрбір шаңырақтың босағасы берік, іргесі биік болғай. Ясыр өңірінде өзге этнос өкілдерінің үлесі 4%-ға шамалас, аймағымызда тұратын өзге этнос өкілдерінің 100%-ы дерлік қазақ тілін жатқа білет. Бұл бізге және отанымызға деген үлкен құрмет сый деп білеміз әрине. Қадірменді көрермен, бүгін біздің мерекелік бағдарламамызға осындай қазақ тілді өз тілінде жетік меңгерген, оған құрметпен қарайтын жандар келіп отыр. Ендеше таныс болыңыздар. Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы журналистер мен сарапшылар клубының жетекшісі Елена Рыбына және ассамблея жастары республикалық жастар қозғалысының облыстық өкілдігінің жетекшісі Елена Пак. Қадірменді көрермен, біздің студия меймандарын құттықтаймын десеңіздер, біздің тікелей эфирдегі телефонымыз экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Хабарласыңыздар, біз сіздермен байланысамыз. Студия төріне қош келдіңіздер. Мереке құтты болсын. Жалпы мерекелік көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Керемет. Сіздер үшін енді бұл ынтымақ күнінің, бірлік күнінің алар орны қандай, сол туралы айта отырсаңыздар. Енді Қазақстан халқы бірлігі күні мен ойлаймын, барлық қазақстандықтар үшін өте бір маңызға ие мерекелердің бірі. Себебі қазіргі таңда бірлік дегеніміз бұл жай ғана ұлыстар арасындағы бірлік, достық қана емес, ол әрине шаңырақтағы бірлік, береке деген символға ие болып отыр. Енді қазіргі таңда кез келген қазақстандықты әртүрлі ұлыстармен байланыстырып тұрған біз байқаймыз. Мысалға, біздің де достарымыз қазақ, мысалға, сіздердің де достарыңыз орыстар, кәрістер, немесе немістер болып жатады. Сондықтан барлығымыз осы мерекені ерекше ыстық ықыласпен атап өтіп жатырмыз. Жыл сайын келсесіз ғой деді. Өзіңіз айта отырсаңыздар. Бүгінгі мерекелік көңіл-күйіміз әрине өте керемет. Осы жақын бүгін орталық алаңда да керемет шара өтті, соның куәгері болдық. Сол себепті әрине бұл бірлік күні мерекесінің маңыздылығы өте жоғары деп ойлаймын. Себебі Қазақстан жерінде, кең байтақ елде 130-дан астам ұлт пен ұлыс өкілдері тұрады, бір-бірімен тату тәтті бірлікте. Сол себепті бұл мерекенің, мейрамның маңыздылығы өте жоғары. Отбасыларыңызбен тойлайтын боларсыздар бұл мерекені. Қандай ерекшеліктермен атап өтесіздер? Дәстүр бойынша әрине барлық отбасы жиналып, бір шаңырақ, бір дастархан басында жиналып, бір-бірлерімізге жылы лебіздерімізді білдіріп, жаңағы тілектерімізді білдіріп жатамыз. Сонымен бірге міндетті түрде достарымызбен де кездесіп, достарымызға да өзіміздің жаңағы ыстық ықыласымызды, әсіресе қазақ достарымызға өзіміздің алғысымызды білдіріп жатамыз. Себебі біз білеміз, қазіргі таңда осында қоныс еткен жалпы қазақ жерінде ұлт пен ұлыстардың барлығы кезінде өзінің сондай бір тағдыр тәлкегімен осы жерге қоныс аударып, Қазақстан олардың туған отанына айналған, сондықтан әр қашанда өзге ұлт өкілдері қазақ халқына өздерінің ризашылықтарын, алғыстарын білдіріп жатады. Әрине. Енді бейбіт екеуіңізде осы қоғамдық өмірге белсене араласып жүрген, өз саласында өзіндік орын қалыптастырған жерлестерімізсіздер. Жалпы осы бейбітшілікті ту еткен біздің еліміздің қағидасы қандай болу керек деп ойлайсыздар? Соған алып қосарларыңыз болса. Бейбітшілік жалпы бұл өте құнды қасиет деп айтар едім. Бейбітшілік әрбір шаңырақта, әрбір отбасында, әрбір азаматтың бойында болу керек деп ойлаймын. Бейбітшілікті әр қарай нығайтып, оны арттыру үшін әрбір халық осы құнды қасиеттің маңызын түсіне білген жөн деп ойлаймын. Бейбітшілік бар жерде береке де болады. Сондықтан барша қазақстандықтарды бейбітшілікте, ынтымақтастықта жұмыс жасауға шақырамын. Айтарыңыз бар ма? Мен де осы жастар қозғалысының белсендісі болғаннан кейін біз көптеген осы шаралар өткіземіз. Әрине, біздің үйімізде де көптеген ұлыс өкілдері белсене атсалысып келе жатыр. Облысымыздың
алға дамуына, жаңа Қазақстанды құруға өзіміздің үлесімізді қосып келеміз. Сол себепті бейбітшілікте, жаңағы бірлікте тату-тәтті болып, алға қарай еліміздің өркендеуіне өз үлесімізді, септігімізді тигізейік. Өздеріңіз енді дәстүрлі түрде өтетін сессияға барып қатысып келдіңіздер, енді айта отырсаңыздар, жалпы қандай тақырыптар қозғалды? Сессия биылғы жылы өте ерекше форматта өтті, себебі бірнеше адам өз пікірлерін, өз ойларын ортаға салуға мүмкіндік алды. Енді бірінші күні өте маңызды тақырыптар қозғалды, оның ішінде сол этносаясатты дамыту елдегі, сонымен қатар осы ұлттарды топтастырудағы ең бірінші мәдениеттің, тәрбиенің, білімнің, тілдің ролі туралы айтылды. Енді осы жерде айта өткен жөн, жалпы қазіргі таңда өзге ұлт өкілдері де арасында, жалпы қазақстандықтар арасында мемлекеттік тілді қолдану, оны жаңағы дамыту жағында өте жаңағы бұйсу байқалады. Енді әлемдегі 6000-нан астам мысалға тілдер бар, солардың 250 тілі мемлекеттік статусқа ие, енді солардың бірі қазақ тілі. Қазіргі таңда шүкір, қазақ тілінің қолдану аясы кеңейіп жатыр, қазақ тілді аудитория кеңейіп жатыр. Енді біз Елена екеуміз мемлекеттік тілді жастайынан меңгердік деп айталамын. Әрине оған біздің ортамыз әсер етті. Сонымен қатар қазақ әдебиетінде де үлесі зор болды. Абайды оқыдық, жаңағы Қадыр Мырзалиевтің шығармаларын оқып өскенбіз. Енді соның қазір міне несібесін көріп жатырық мысалға. Өткені тілді білу бізге көптеген есіктер ашты, қоғамда жаңағы өз орнымызды табуға көмектесті. Осы тұста жалпы ассамблеяның жұмысын, жаңа Қазақстан құруда да ассамблея жұмысын жандандыру қажеттілігі де сөз етілді. Көптеген келген қатысушылардың барлығы елге оралып, өздерінің атқарып жатқан жұмыстарын қайта пысықтап, жаңа жоспарлар құруға бүгіннен бастап міне атсалысып жатыр. Енді мен ойлаймын, алдағы уақытта да үлкен жаңалықтар, үлкен жетістіктер күтіп отыр бізді. Иә, өзіңіз айта отырсаңыз, жалпы алған әсер қандай болды биылғы сессияның ерекшелігінен? Мен жалпы сессияға бірінші рет қатысуым, сол себепті бір үлкен әсер алдым. Әрине, қаншама ірі тұлғаларды көріп, өз көзіммен көрген бөлек әсер алады екенсіз негізі. Сонымен қатар маған ең қатты ұнағаны, қазіргі кезде жастарға көп көңіл аударып келе жатыр. Бізде сессия екі бөлімнен тұрды, және түстен кейінгі сессия тек жастарға арналды, яғни жастардың қоғамдағы рөлі. Осы Қазақстан халқының дамуына, ассамблеяға және өзіміздің әр азамат ретінде қосатын үлесіміз жайында көптеген мәліметтер айтылып, сөз қозғалған болатын. Осы жағы маған да ұнады. Сол алған тәжірибемді осы облысымызда алдыға қарай дамытамыз деген ойдамын. Енді екеулеріңізде осы қазақ тілін өте жетік меңгергенсіздер, жалпы бұл қазақ тіліне деген қызығушылық қашан қалай пайда болды, сол туралы айта отырсаңыздар? Жалпы менің қызығушылығым Қызылорда облысы Шежірелі Шиелі ауданының тумасымын, Ақмай ауылында туып өстім. Кішкентай кезімнен қазақтың қара домы ақбалдарымен бірге араласып, етене ойнап жүріп, солай қазақ тілін жетік үйрендім. Одан кейін әжем мені қазақ мектепке берді, 11 жыл бойы білімімді қазақ мектебін бітіру арқылы қазақ тілін жетік үйрендім де ойлаймын. Және де сонымен қатар өзімнің ұстазымның да септігі мол, себебі 49-шы қазақ орта мектебінде Сұлтан Бибігүл есімді ұстазым. Абайдың өздеріңіз білетінде көптеген ақын жазушылар бар. Қазақ ауыз әдебиетіне өте бай халық қой негізі. Абайдың өлеңдерін жаттатып, маған әрбір өлеңінің мән мағынасын, тәрбиелігін түсіндіру арқылы осылай қазақ тілін үйренген болатынмын. Қазіргі таңда да Қорқыт Ата Қызылорда университетінде оқып жатырмын, білім алып жатырмын. Мамандығым филолог. Керемет. Енді отбасыларыңызда осы өздеріңізден басқа да қазақ тілін жетік меңгерген жандар бар шығар. Қандай тілде сөйлесесіздер жалпы отбасыларыңызда? Енді егер мен өз отбасымды айтатын болсам, менің әке шешем қазақша түсінеді. Анам
сәл сөйлей алады, енді ауыз екі тілде. Ағам ол өзім сияқты қазақ тілін жетік меңгерген, ал егер өз отбасым жаңағы жолдасым мен баламды айтатын болсам, баламның тілі әрине орысша шықты, себебі орыс отбасына тәрбиеленгеннен кейін. Дегенмен қазіргі таңда үш тілді балабақшаға барып жатыр, сондықтан қазақ тілінде санай алады, бір-екі ауыз сөз сөйлей алады. Жолдасым өзім сияқты, түрі орыс болғаны мен жаны қазақ. Ол енді тереңізектің тумасы болғаннан кейін қазақ тілінде сол жерде еркін меңгеруге мүмкіндік алды. Енді жалпы қазақ тілін меңгеру бағытында әрине проблемалар бар. Мысалға мен жүргізген жаңағы сауалнама нәтижесінде неліктен кейбір өзге ұлт өкілдері сол қазақ тілін меңгере алмай жатыр деп. Енді жалпы өзге ұлт өкілдері емес, қазақтардың арасында неге ондай мәселе туындап жатыр деп талдау жүргізгенімде, көбісі қазақ тілінде дұрыс сөйлей алмаймын деген қорқыныш пайда болады екен. Сондықтан осы қазақ тілін егер дамытқымыз келсе, тек қана орта қалыптастырып қана қоймай, қазақ тілін енді ғана меңгеріп жатқан осындай тұлғаларға біз қазақ тілін білетін азаматтар қолдау көмек көрсетсек, алдағы уақытта бұл мәселенің шешілуіне үлкен септігін тигізер еді деп ойлаймын. Әрине, енді қазақ халқы оның ішінде сыр өңірі сіздерге несімен ұнайды, жалпы қонақжайлығы турасында пікірлеріңізді білсек. Мен өзімнің көзқарасымды айтатын болсам, басқа өңірлерге қарағанда сыр өңірінің халқы өте қонақжай болып келеді. Жалпы сыр өңірінде 98% қазақтар тұрып, 2% басқа ұлт өкілдері тұрып жатады деп айтып жатады ғой. Дегенмен де қазақ халқының жаңағы кеңпейілділігі өте жоғары. Мен өз көзқарасым осы. Енді қазақ халқының жалпы несін, ілтипатын бізге деген, иә, біз үнемі сезіп келеміз. Бала кезімізден бастап, сол біз бір-екі ауыз қазақша сөйлегенімізді қолпаштап бізді жаңағы жоғары көтеріп отыратын еді. Әлі күнге дейін сол құрметті, сол қолдауды байқап жүрміз, иә, сезініп келеміз. Қонақжайлық бұл ерекше қасиет қазақ халқындағы. Сонымен қатар салт-дәстүрлерін өте жаңағындай берік ұстанған, иә, насихаттаған халықтардың бірі. Салт-дәстүрі өте бай, тілі де өте бай халық. Достарымның барлығы қазақ ұлттары. Енді соның арқасында болар. Өзімде шыны керек, орыс ұлтының салт-дәстүрлерінен гөрі қазақ халқының салт-дәстүрлерін жақсы меңгергем. Себебі мен солардың арасында жүріп, олардың сол салт-дәстүрлері қаншалықты ұстанатынын байқап, өзім бойыма да сіңіріп алдым. Мәселен, қандай салт-дәстүрлерді жиі ұстанасыздар? Қазақтың қандай ұлттық тағамдарын жасайсыздар үйде? Дастархан басындағы ең жаңағы жиі қойылатын тағамдардың бірі ол әрине бешбармақ. Ол өте сүйікті тағамдардың бірі біздің отбасымызда. Бауырсақ, бұл да өте жаңағыдай жиі пісіріліп, дастархан басына қойылады. Сонымен қатар ырымдап біз баламыздың тұсауын кестік, тұсауымызды шетелдік азамат кесті. Яғни біз сол салт-дәстүрді қазақ достарымызбен бірге шетелдік азаматтарға да насихаттап, алдағы уақытта ол өз еліне барып соны айтып жатады деген ой мақсатпен істеген болатынбыз. Баламда сол ырымдап жол ашық болсын деп тұсауын кестік енді. Керемет. Енді өздеріңізге осы тұста уақыт бөліп келгендеріңізге әрине алғысымызды білдіргіміз келеді. Әрдайым осындай ашық аспан астында бейбіт күндерде жағымды жаңалықтармен ғана жүздескенше аман сау болыңыздар. Қадірменді көрермен, біз келе эфирде бағдарламамызды осы жерден түйіндейміз. Әрдайым еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, бірлігіміз мықты болсын. Ынтымақ күні құтты болсын, ағайын.